Алматыдағы ең ірі медициналық мекемелерінің бірінен де шу шықты. Анығын айтқанда нөмірі 7-ші қалалық клиникалық ауруханадағы нейрохирургияның 2 бөлімшесі жабық. Енді жоспарлы емге келетін науқастарды қабылдамай, кей дәрігерлерді тіпті ақысыз демалысқа жіберген көрінеді. Барлық мәселе ақшаның таусылғанынан дейді. Сонда медициналық сақтандыру қоры жеткілікті қаражат бермегені ме? Енді пациенттер қайда барып ем-дом алады? Тақырыпты алматылық әріптесім Марнат Дүйсен зерттеп көрді. Проблема бізде нейрохирургияны жауып тастапты. Вот нейрохирургия нужен бізге қалаққа, понимаете, қалаққа нейрохирургия жоқ бізде. Ол не айтады? Білмеймін, министерство жауап тастады и все закрыто там. Бұл көз жасы көл болған Гүлмира Хабибулина. Табанын тоздырып, таңнан кешке дейін аурухананы айналшықтап жүр. Өйткені ұлында анықталған ісікке шұғыл операция жасау керек. Бұл біз көрген бір ғана мысал. Ал іште не болып жатқанын ешкім білмейді. Бұл Алматыдағы ең ірі медициналық мекемелердің бірі. Дәл осы нөмірі 7-ші клиникалық ауруханада бүгін шу шықты. Яғни нейрохирургия бөлімшесі жоспарлы ем қабылдауға келетін науқастарды қабылдамай, тіпті дәрігерлерді ақысыз демалысқа жіберіп жатыр деген ақпарат тарады. Қалқамандағы аурухананың қазір нейрохирургия бөлімшесіндегі кей дәрігерді өзге бөлімшеге, кейбірін жоспарлы еңбек демалысына жіберген. Оған қоса тек шұғыл түрде түскен науқастарды ғана қабылдап жатыр. Өйткені бөлінген ақшаны уақытынан бұрын жұмсап қойған. Бұл жерде мәселе біздің қаржы, егер де 18673 адамға 10 айға жоспарланған болатын болса, қазіргі таңда 20173 адам біз емдедік. Сондықтан біздегі бар 4 нейрохирургиялық бөлімшенің 2 нейрохирургиялық бөлімшесі халыққа қызмет көрсетуде. Айта кету керек, медициналық сақтандыру қоры нөмірі 7-ші қалалық клиникалық ауруханаға биыл 14 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлген. Бұл былтырмен салыстырғанда 35%-ға артық. Сақтандыру қорының өкілі, егер аурухана мамандары берілген қаражатты орнымен жұмсағанда мұндай келеңсіз жағдай болмас еді деп отыр. Енді бұл аурухананың басшылығы егер аймамай қаржының лектерін дұрыс қадағалағанда мүмкін мұндай қиындықтар туындамаған болар ма еді. Соған қарамастан бүгінгі таңда біз ауруханада қалыптасқан жағдайды ескере отырып, біз талдау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Осы ауруханадағы әрбір медициналық қызметтің түрлеріне жұмсалған қаржылардың дәлелді жұмсалғандығы, дұрыс жұмсалғандығы тексеріліп барып, ертең жоғары деңгейде денсаулық сақтау министрлігінің деңгейінде және қаржы министрлігінің деңгейінде бұл мәселе осы қорытындыдан кейін қаралады. Талдау қорытындысы оң нәтиже шығарса, аталған ауруханаға қосымша қаржы бөлінуде мүмкін. Бір айта кетерлігі, нейрохирургиялық қызмет қаланың басқа да медициналық мекемелерінде көрсетіледі. Сондықтан пациенттерге өзге ауруханаға жүгінуге болады дейді қор өкілдері. Арнат Дүйсен, Нұрлан Досмағанбетов, Рашид Жексенбай, Атамекен Бизнес арнасы.